Alonso da Ravenda, bugün Cuma, Orazan'ın birinci günü, Orazaların kalı olsun. Bizler alay sıfatımızda jalastırayıp, gəlir indi köp degen, bizler de tıңдап atkan, oqıp atkanların sağlıklar kelip jatat. Onların bәріне indi jeke-jeke jawap berip, de köremiz, bırak indi köp jağdayda osınday. Bizge indi kalıqqa da bul, сауалдарын, мындай сауалдарын қайталанбасын арасында осындай беріп жатқан сауалдарға да жауап беріп кетейік. Бұл да енді барлық сауалдар неден бастап, осы тағдырдағы қарама-қарсылықтан, қайшылықтардан, сынақтардан басталады. Ондай сынақсыз ешқандай пенде болмайды. Оған бай да, кедей де, басқа да, бағлан да, бәрі де сұрау болып міндетті түрде алланың бұл беріп қойған енді жазуы деп айтсақ та бірден шамалы бір не болады, бірақ ол біз көп жағдайда мына қол екі тағдырымыз бар. Бірі ақыретпен, бұрынғы өмірімізбен байланысты, екінші мына бүгінгі істеген амалдарымыз болса, осы тағдырмен байланысты біздің алланың жазуы ол маңдайда. Алланың жазуы маңдайда, алланың жазуында ол кемшіліктен кемшілік жоқ. Бізге әр адамға беріп қойған алла тағаланың біз ерекше бір несібесі бар. Сол несібені алу үшін біз енді еңбек етуіміз керек, екі қолымызды ұстануымыз керек, біздің тәніміздегі қарама қарсылық болса қара қуаттарды меңгеруіміз, ақ пен қараны ажыратуымыз керек. Яғни адам болып өмір сүруіміз керек, ол бейнет көруіміз керек. Қазақта айтқанда жасымда бейнеттер, қартайғанда жинеттер дейді. Бірақ қазіргі мына заман осындай бір заман келді, тыныштық заман бұл. Былай айтқанда барлық нәрсені бұрынғыдай алып тұрмыз жоқ, бұның бәрінгідей қазір әйелдеріміз бұрынғыдай тезектері от жағып осындай қиындық жоқ, барлығын ба техникамен істелетін заман. Соған байланысты осы әйелдеріміздегі ділдің де өзгеріске ұшырап жатқаны, біздердің жылдан жылға мынау біздің жастарымыз, мынау жатқан халықтың өзі мынау қол еңбегіне деген құлшылық, мына құл несі құштарлығы төмендеп бара жатыр. Сосын көп жағдайда бір егер табыс табатын болса, жұмыс істейтін болса, ол күректеп табу керек та. Ал енді майда шида ол тиын тебенге қарамай аш жатсам да маған ол енді бір маған бір түрменің заңы сияқты, маған мен болмайды деген сияқты осындай ұғымдар қалыптасқан. Сондай жағдайда мынандай бір сауалдарға келіп, мен енді еш жұмысқа тұра алмай жатырмын, сіз менің жолымды ашып бересіз дейді. Мен ешкімнің жолын ашушы емеспін, сіз көмектесіңіз дейді. Айналайын, мен не беремін саған? Сонда қаражат беремін ба? Ондай егін ол ондай қаражатпен көмек беретіндей оса менде ондай жағдайым да жоқ, оған мүмкіндігім жоқ, және сендер көпсіңдер деп. Бұның енді ада жолында болып жатқан мінекей бұл. Кезінде бұндай сынақтардың бәрімізге өттік. Сондай кедейлікке түскеннің бірі мен өзім қаншама өнерім болып осындай сынақтарға түстім. Балдар өсті, кедейшілік болды, бірақ соның бәрін қалайда осы еңбек етіп қалайда осыны меңгерем деген мен жүгіріп осы ата жолына келген. Соның ата жолына келіп келгеннен кейін аруақтардың ырзашылығыменен алланың қалауына жеттік па, әйтеуір біздің немізде былай жалпы жағдайым жақсарып жатыр, бірақ оны менің байлықтың соңына қалған жоқпын. Бәрін тастадым да осы ата жолына қалай да мен қызмет қыламын, кемшілігім кедейшілігім болсын деп сөйтіп жүргенде құдайға шүкір балдар өздерін табыс тауыпты. Бірақ балдарымды өзінің бұрынғы кейіннен тапқан екен қол қалайда сендер өзіңнің қолыңмен мәңгі етегіңмен күн көріңдер деп осы өзінің жаңағы көлік жөндейтін әртүрлі сондайларды үйретіп сонда қазір балалар сонымен айналысады. Сондай енді біз енді бұрын өзіміз осындай бір көрдік, өмірдің дарығын, қиындығын да көрдік, қызығын да көрдік, бай болып та көрдік, кедей болып та көрдік. Келген осындай менен жолым байланды, осындай түсінген ауру сұрға осылардың бәрін орда салып қойып, соған тіптен 5-6 айлап жатқызып, жылдап жатқандар да болды, екі жыл жатқандар да болды. Осыны айтқанда біз шынында біз асырадық мінекей. Кейбіреулер келсе болды, білеміз алла жолына әулие әмбиді араласа болды, жол ашылатынын. Сондайға кейін апарып та жүрдік. Осының бәрі бірақ кейіннен қарап отырсаң, олардың бәрі біздің беріп жатқан өзі садақамызға жатады екен, сауабымызға жатады екен. Солардың артының бәрі тағдырын түзеліп кеткенін менің көзім көрген жоқ, жазып кеткен, тіптен тап тұйнақты болған ол да бір бақыт болып кеткеніне мен көзім жеткен жоқ. Сонда неге деген сауал тұрды да, неге деген? Яғни қарасаң бәрі сол енді іздеуіміз, ниеті дұрыс болса құдайды танырсың. Оған деген сабақты мен айтамын,
Мен ағылымыздың бір үлгісінен алдым да. Ағылдың қазір басында шырақшы отырып, өзің кезінде бірге жүрген класстасы, достары болған. Сол жігіт бір күні бір барғанда айтады, мен дейді, сен қалай келдің деп мен сауал қойдым ғой, сөзден сөз шығады. Сонда айтады, мен енді осындай балдарым бар, жұмыс тоқтады, қыспаққа түстім, әбден сөйтіп оны ағылдың кезінде осындай бір кереметтігі бар еді, жүрген ортада бір айтқан сөзім бар, қалып болып кетедім. Сонан ол керуен шығаруға тиістім, сонан үйден шығып, сол ауылдан бір жәрдем сұрайын деп екеуім келе жатқан, ол да үйінен шығып кәдімгі екеуміз екі ортада кездесті дейді, екі үйдің ортасында. Сонда тұрып осыны айттым дейді, жағдайым осыны қиындап кетті деп айтты. Сонда айтты дейді, сен енді ниет қыл да, ата баба рухтарын зираттап қой, сонда жолың ашылады деп айтты. Оған мен түк ақшам жоқ деп айтты дейді. Ертең бұны бір екі күнде келген жүреді, соған салып жіберейін деп айтты дейді. Түк ақшам жоқ деп, онда онда ақпан айында барасың дейді, теріс айналып кете бер дейді бұрында. Ақша тапқанда барасың деп. Мен бір жағынан бұндай жерде ойлаған егер ішінде мен енді мынау ауылдың да баратын болсам осында екен, мен енді соны өз мүмкіндігім болса онан дұрыс мен керуенге соны бірден мінгізіп жіберер едім, енді пәленше мынаны алып кетін десіп барып жырақты қойсың. Иә, ондай көп жасадық. Сөйтсем айтады, жаңа жігіт айтады, сонан дейді мен үйге жаттым деп ойландым дейді. Қалай да енді ол бекерден бекер айтпайды, оның айтқанының бәрі дұрыс қабылдады. Мен әлден құлағымыз үйренген, көзім танығанбыз дейді. Сонан тұрдым да, тұрып мұны таксистерге барып айттым дейді, мені Алматыға дейін тегін қалайша қарызға апарыңдар, тегін емес, мен қарыздарымды беремін деп. Сөйтіп мен Алматыға бардым дейді. Алматыға барғанда соның өзім сол жерде тұрып жұмыс істеген жеріме жеттім дейді. Бұрынғы сол ет сатады деп, соның барып тағы бір сондай бір жолдасым бар еді, соның қарыз сұрадым дейді. Мен осындай осындай керуенге барып қайтайын деп едім, сен маған қарыз берші деп. Соны айтты, ой не дейсің, маған қарыз е, маған етті алды да сатты, өзің осыны айналдырып маған бере салды дейді. Сонан сол ана ет сатым дейді, бір аптаның ішінде құдай керемат қолымда шықты дейді бәріне. Сол балдарыма киім алып оқуға, сөйтіп жолға ақша таптым, ақырында өзім үйге таксимен келдім дейді. Сонан кейін барып сол мен неге бардым керуенге, керуенге бардым да сол керуен кеткен соң барлығы да өзі реттеле бастады дейді. Яғни енді сол енді тазалықпен келген, әйтеуір әр уақыттың батасымен жүрген шығар. Сол кезде барып түсіндім, бұл да менің ағым маған берген тылсымнан берген бір көрсеткен бір үлгісі бар, оны айттырып тұрған. Шынында қазір осындайлар, осындай жағдайлар көп. Сондықтан мен көбісіне осындайым, сен енді бізге айтады, енді қазір біздің көп жағдайда сырттан сырқат беріп қоямыз, әр уақыт намазын жеткіземіз. Соларға айтамын, сен көбісі айтады, осындай қиындыққа түстім, осындай жағдайым қиын болды, анау болды, мынау болды деген сияқтыларға мен айтамын, сен әуелі садақаны сал ата жол қорына, сосын барып мен енді сұратайын қыздарын деп. Көбісі ондай кезде жоғалып кетеді, ол садақа десе шошып кетеді. Кейбіреулер садақасын салып соны қиындықпен қарасаң, ол қиындық өзінен туып жатады. Ананың бәрі айтып жатқаным осы, біздің айтып жатқан әңгімелеріміздің бәрі сол көпшілікке біреуі қалай осы солай жалаңбас жүреді, арам тамақ жейді, осындай осындай жағдайдан үйге әр уақыт кірмейді, я болмаса өмір бойы ешқандай құрбандық садақа деген білмейтін өткен, осындай осындай я бір сондай бір қарап жатсаң, біздің қайғымыз да қасіретіміз де ұқсас, ортақ та. Соған тамақ сөйтеді, соны естиді де ол жоғалып кетеді. Өйткені ол неге, ол себебі оның берекетсіздігі, еркек болса үйіндегі жалаңаш жүретін әйелінен, қызынан, үйіндегі арам, үйіне аруақ кіре алмайды, оқыған құран ешқайда оны бөкпейтін, өзінің баратын жеріне жетпейді. Ол қанша сен үйіңде мейлі керемет болып, сен жылқы сойып не алып барып үйіне келген адамдардың бәрі дәретсіз келеді. Қалай болса солай құран оқыған, оның қайықтан сосын ол адамның жолы ашылады. Мінекей ол сен құран жетпейтін болса, сондықтан қазір міне мына уақытша нәрсе, біз енді көбісіне білеміз, енді оны үйінен құран оқып деген, құрған шал деген, оның үйінде ондай мүмкіндік жоқ. Бәрі оның деңгейіне оқылған құраны өзіне жетпейді. Сондықтан алланың бізге берген бір ерекше осы бір сыйы болса, біздің оқылған құранымыз, жасаған дұғамыз, әйтеуір жұртқа қарағанда тезірек аллаға қабыл болады, сосын мына осындай қатым құран шығарып беруден. Бірақ оның бір рет қатым құран шығарып бересің, аяның көрсетеді, әр уақытта бір рет алла тағала оның жолын кедерін алып тастайды. Бірақ онан кейін әрі қарай амал қылмағаннан кейін, онан кейін өзі тазалық тақуалық сақтамағаннан кейін ол қайтадан баяғы қалпына, күн жібісе қалпына келеді. Міне бұл бәрімізге де ортақ сынақ. Сонымен бірге қазір тағы да енді мына ата жолында кезінде осындай қиындықпенен көбісі
көшеден келдік, басқа жерде бір қыспаққа түскенде ауру сұрқау деген сияқты кейбіреулер бір қызық үшін келді да жүрек аштырып алды, біреу аққу, біреу сұңқар болды, әйтеуір сөйтіп сөйтіп келді да көбі сосын тастап кетті. Енді ондай сөйтіп жүріп тастап кетіп әзір кедей болып жүргендер көп. Немесе сол кедей болып келіп, мен өз басым білемін, осы ауылдың қасында көпшілік кедей еді. Кедей болып келіп қазір іштерінде бір емес бірнеше үйден бар, астарында қаншама көліктен бар, осындай жағдайға жеткен бар сөйтіп олар да енді ата жолына теріс аздыруға қызмет жасап жатыр. Бір кішкене нәрсе болса тек болды, зираттасаң болды, осындай болып кетесің деп оларға ғана берді алла тағала. Жұрттың бәріне зираттаған соң бол, сен саған дүниемен үйіп төгіп беремін деген құдайдың уәдесі шығын жерде. Бұның бәрі әркімнің тағдырын тану керек. Мінекей біздің айтып жатқанымыз ол, мына тағдырын тазарту керек. Әр адамның тағдыры өзінше бір ерекше жүгі болады. Оның жүктің әркімге алла тағала өзінің амалын бөлшек береді. Бұл да сенің өзіңнің тақуалыңа байланысты. Міне осындай жағдайда қазір мен тағы бір естіген бір нелерім бар. Сондай күйеуі сұңқар, өзі аққу, соған енді осындай қызмет жасаңдар, елге үгіт айтыңдар, бірге қасиет берсе ол күйеуі әйтеуір жұмыс табыс табады болады. Әйеліне сен түсте көрме, тыныш отыр дейді. Әлі айтады, мен дейді үйім бәрі тарахан, өзіміз кедей тұрамыз, жұртты үйге сөйтіп болып келтіруге мен ұяламын жұрттан. Мен туысқандарым бәрі жақсы тұрады дейді. Міне осының бәрі, міне бұл тағдырдың сынағы, осы тұрған не байлап, сенің мына осы жақсы тұрмысың, оның бәрі бір уақытша нәрсе деп, ең үлкен байлық алланың берген қасиеті. Жаңағы аққуда ол ерекше қасиет бар, осы шындықты оны жеткізетіне бар. Мына пайғамбарымыз айтқан садақаның үлкені шындықты жеткізу деген халыққа. Мінекей шындықты көрсету, шындықты жеткізу. Осындай қазіргі кедей, осындай қасиеттілер көп, бірақ олар езді шындықты жеткізе алмайды, немесе шындықты ол дұрыс ала алмайды, яғни теріс жолға түсіп кеткен. Бұл шындық деген не? Құран үніне жалғаны. Мінекей құран үніне жалғанып шындықты жеткізгеннен артық садақа жоқ. Мінекей міне ол көп нәрсені, сенің күнәңді жояды, сенің алла тағалаң берген көп нәрсе, мына жолың, жол байлауың шешіледі, тағдырында көп нәрсе осымен шешіледі. Бірақ енді сол енді шындықты жеткіземін деп ол жұрттан барып садақа алып жүріп алақан жайып болмайды. Оның бәрі еңбегі өледі. Ол садақаның жөні бөлек, ал шындықты жесеп сауап алып ол жөні бөлек. Осы сауап арқылы адам мінекей соған алла тағала саған дүниеменен есептесе ме, басқамен есептесе ме, алла тағала міндетті түрде есептеседі. Мінекей сондықтан біздің қазіргі мақсатымыз мына қалайда шындықты жеткізетінін, шындық халыққа жарлайтынын, шындықты түсінетінін, шындықты меңгеретінін, осы аққу сұңқарларды, сарбаздарды дайындау. Бірақ ол өте қиын болып жатыр. Бар болған бізде қазір үш ақ орда жұмыс істеп тұрған, қазіргі таңда осы астанада біреу, қызылордада екеуі болды, сонымен басқа орда жоқ. Алматыда біреу болды бар. Енді ол төртінші орда. Енді осылардың ішінде бізге қабырған үшеуі ғана толық жұмыс істеп тұр деп тұр. Яғни айтқанда бір енді шындықты жеткізіп тұр. Міне оны қазір әлде біз енді оны қалай әрі дамытамыз, әрі неғыламыз, ол да құдайдың ісі. Себебі қазір біздерге келген ізденген аққулардың, сұңқарлардың әдепкіде осы керемет осы бәрін қырып салатындай, осы меңгеретіндей болып келеді. Сол шамалы өзінің сасық ісінен тазарып бойлары жемдей бастаса, баяғы бұрын өткен сезімдеріне, бұрын перілікке жалғаны міндетті, сол перілікке қайтадан бой бере бастайды. Немесе оны ұстану қиын, осыны қамшыға осындай емгеген кезде әбеден бәрін жауып келеді да, оны жұрттан ұялады, мойын жауып жүр, ұялады, басқарады, ұялмаса мынау тамақты таза жеу өзіне осының бәрін бәрі осыны қиын, сөйтеді да қайтадан бұрын ескілерден жалғаны болады да. Біраз уақыт мына қамшалықла сөйтіп ордадан алған нұрын тауысқан кезде қайтадан арпалыса бастайды. Мінекей бұл осымен біз өзіміз өзіміз кедергі болып келе жатырмыз. Ал енді қазір көп мынау оны ауылдың кезіндегі алла тағаладан келді, кімге болса шындықтың берілді, сол шындықтарды жеткізген аққулар қалай осылай жүрді деп оны таныта алмады. Соның бәрін жұмсады, біреу дүниеге, біреу неге, сөйтіп сөйтіп отыр да қазір енді осының бәрі көбісі қыспаққа түскенмен, бірақ тәкәппарлық кіріп алған. Өздерің жеткен дәрежелерім, ол мына қасиет көріп келдік, ол енді ол солай болып тұра береді дейді. Оның бәрі қазір кеңістіктен, жындардан мына алынып жатқан ақпарат екендерінде ол әлі не ұмытпайды. Ал өйткені шындық деген ол әрбір күн сайын өзгеріп отырады деген.
әр күннің шындығы бөлек, әр өзің уақыттың шындығы бөлек. Міне осындай жағдайда қазір біз үлкен мына қиындықтарға түсіп жатырмыз. Бұның да енді шешілетін бір шешімдері бар. Ол да бір біздің құдайдың ғана есімен қазір аруақтарын көтерумен байланысты. Әрбір осындай амалдарға жауап беру, әрбір енді халқ арасынан қанша дегенмен біздің осы жасап жатқан жақсы амалдарымыздың өзі Алла тағала көбейтіп дәлелдеп отырады. Біздің көлік әлеміміз соларға қосып отырады. Осы қатарымыз бәрі көбейе береді, біз түметін көбейе береді. Иса пайғамбарымыз өзінің соңына ерткен сахабаларына, өзінің сол елшілеріне не айтқан екен, мына халыққа уағыз айтты, мына не туралы бір кісі дән етті, жерге дән шашты, оның біреуі жолға түсті, бірнешеуі мынау тас жерге түсті, бірнешеуі жаңағы неге түсті, арам шөпті жерге түсті, біреуі ғана, біразы ғана осы құнарлы жерге түсті деп сол түскеніне қарасам өнім берді дегенде сонда соны елшілер сахабалар айтқан ғой, бұны біз түсінбедік деп, сонда айтқан сендер бақытсыңдар депті. Сендер бақытсыңдар, себебі сендер мына осы Құранның үніне, осы тылсымның үніне, Құдайдың патшалығына енген адамсыңдар. Сендер осы сол арқылы мұны сендер түсініп жүрекке сіңіре аласыңдар, ал халыққа, жалпы халыққа осылай құпия түрде айтылу керек деп. Мінекей, яғни адамның ең бірінші бақыттылығы деп, ол бірінші сол жол ашу деген мына сөз ұғымын түсіну, дұрыс сөйлей білу. Жаңа өзім жолым байланып қалды, не істеймін деп жүргендер, осындардың бәрі ең біріншіден бастау керек. Бірінші мінекей тазалықтан бастау керек, екінші не істеу керек, дұрыс сөйлеу керек. Мінекей ана тілін мәнді толық дұрыс сөйлеу керек. Мінекей арам тамақ, мінекей сосын арам тамақ жемеу керек. Міне үш нәрсені сақтаған адамның Алла тағала бәрі тілегі жетпей тұрмайды. Алла тағаланың уәдесі ол хақ, оның тілегін қабыл қылмай Алла тағала ешқашан кейін қайтармайды қолын. Мінекей сосын бар жолын көрсетеді, ал енді мынаны істедің ба, енді келесі мынаны амал істе деген. Сондықтан біздерге де қазір әуелі осы үш амалды жасап барып содан кейін сұрасаңыздар, біз әрі қарай жәрдем беруге дайын тұрамыз, әрі қарай бұны жалғастыруға, әрі қарай не істеу керек деген соң. Сондықтан бұл бәрімізге ортақ амал болсын. Бұл да бір мына тағдырдың қазір қазақ халқындағы ең бірінші шешілетін күрмеуі сыны да осы болмақ екен. Ал енді келесі мына тақырыптарға қарай жалғастырамыз, бұны бір бөлекше бір өлең қояйық.